Записті бастадым. Бүгінгі күннің записін ертең қайтадан көріп, үй тапсырмасын орындап, ертең кешкі сағат 7-ге дейін жіберіңіздер. Бүгінгі бірінші күннің үй тапсырмасын 8-ге дейін еді ғой, ертең 7-ге дейін. Жақсы? Ертең кешкі 7-ге дейін екінші күннің үй тапсырмасы жіберілу керек. Окей? Қазір енді орбукпен дайын отырғандарыңыз керемет. Кімде орбук жоқ, қағазға жазып отырсаңыздар болады. Артынан орбукта распечатка жасап, өздеріңіз жазып аласыздар. Сізді ренжітпеу үшін барынша тырысып жатырмыз дейді. Рахмет көп-көп. Мен ренжісем қиын болады вообще жағдайларыңыз. Сонда мен ренжітпеңіздер, жақсы? Так, қандай тағы бір айтатын нәрсе, достар, да, бүгінгі күн, я кешегі күнге қараған кезде, қалай салмақтырақ сабақ, жақсы? Кеше өткені, біз оңай сөздер жаттауды үйрендік, оңай әдістерін, құпия әдістерін үйрендік. Бүгін енді салмақтырақ тақырып өтеміз. Сондықтан бүгінгі күннің сабағын міндет түрде запись жібергеннен кейін ертең қайтадан қарап орбукты тапсырманы жасаңыздар. Жақсы? Екі рет, үш рет қайта көруге кеңес беремін. Сосын тағы бір мынандай момент бар, достар, да? Мен совсем нольмін, ештеңе түсінбей жатырмын деп араларыңызда кеше бір-екі кісі жазды. Қараңыздар, бұл мындай установка болмау керек та адамда. Мен алфавитті де білмеймін, оқу білмеймін, жазу білмеймін, нөлден бастаймын, бірақ мына жерде не айтылып жатыр, түсінбей жатырмын деген нәрсе болмасын. Мына жерде айтылып жатқан нәрсені, яғни сөзді сол күйінше үйреніп алыңыздар. Мысалға, глобальный, ол глобал екенін просто үйреніп алыңыздар. Да? Ол үшін міндетті түрде әріп білу деген нәрсе керек емес. Сол бүгінгі... Так, мына жақта комменттеріңізді жаба тұрайын, я? Аха. Артынан жауап беремін. Екінші нәрсе, бүгінгі күні тоже, да, біз айтып тұрмыз, салмақтырақ нәрсе үйренеміз. И менде деңгейім нашар, бигинермін деген нәрсе болмасын. Бүгін біз фразаларды үйренеміз, тіркестерді, сол тіркес қалай тұр, сол күйінше жаттап алыңыздар. Жақсы? Сонда, анау, алфавитті бастау, бигинер деңгейді қайталау оңайырақ болады. Бүгін өзім түсіндіру барысында тоже айтып отырамын. Мына сөз мынаны білдіреді, мына фраза мынаны білдіреді. Осылай жаттап алыңыздар. Міндетті түрде ол үшін алфавиттен бастап қайталаудың қажеті жоқ деп. Жақсы ма? Так, сонымен кеттік. Қазір мен тақырыпты ашайын. Бүгінгі сабағымыз. Так. Менің екінші бетім неге ашылмай тұр? Да, екінші парақша. Жақсы, мен бүгінгі тақырып бізде идиомалар мен сленгтер, достар. Идиома дегеніміз не? Қазақша ол тұрақты тіркес. Жақсы ма? Ал сленг дегеніміз бұл қарапайым тілде, ауызекі тілде қолданылатын сөздер. Яғни бұл дегеніміз нені білдіреді? Мысалға, қазақ тілінде қандай сөз бар? Бір әдеби сөз, академиялық сөзбен қазақша бір ауызекі сөздің айырмашылығы бар, бірақ екеу бірдеңені білдіреді. Қалай айтсақ болады? Мысалға, қалталы деген, қалталы адам. Қалталы адам, ол ауыз екі тілде қалай болады? Бай адам. Яғни көп адамға бай деген сөз түсінікті. Ал қалталы деген сөз, ол мысалға, кітаппен жұмыс жасайтын, немесе сөзбен жұмыс жасайтын журналистерге көп түсінікті, көп естіледі және көп қолданылады. Жақсы ма? Сондықтан біз бүгін ағылшын тіліндегі топ 20 сленгті үйренеміз. Бұл яғни кітаптың тілі емес, кәдімгі ағылшындардың, американдықтардың ауыз екі тілде күнделікті өмірде көп қолданатын сленгтерін үйренеміз, сөздерін, фразаларын үйренеміз. Жақсы ма? Оны біз біліп алсақ, әрине біздің деңгейіміз жоғары екенін, intermediate plus уровеньде, advanced уровеньде сөйлей алатынымызды білдіреміз бірінші жағынан. Екінші жағынан бұл сленгтер, бұл идиомалар
ағылшындарда, американдықтарда, яғни ағылшын сөйлейтіндерде күнделікті өмірде көп қолданылады. Және сіздер олармен тілдескен жағдайда, немесе видео, аудио тыңдаған жағдайда ол нәрсені естіген кезде бірден түсінесіздер. Жақсы ма? Бұл сленгтер, идиомалар біздің оқитын ағылшын тілін үйрететін кітаптарымызда өте сирек кездеседі, мүлдем жоқ. Сондықтан мен бүгінгі сабаққа осы тақырыпты алдым. Жалпы екінші себебі бүгінгі тақырыптың да, не үшін біз кеше сөздер үйрендік, бүгін тіркестер, сөз тіркестерін үйренеміз. Себебі адам бір жаңа тілді жаттаған кезінде, үйренген кезінде сөздерді жеке-жеке жаттамау керек. Өйткені бір сөз, бір жағдайда бір мағына берсе, басқа жағдайда мүлдем басқаша мағына береді. Ағылшын тілінде дәл солай. Сондықтан да, адам жаңа сөздерді үйренген кезде фразалармен жаттау керек, яғни сөз тіркесімен жаттау керек. Бұны чанкс деп атайды, яғни бөлшек-бөлшек, сөздердің құрамалар, сөйлемнің бөлшектер деп айтсақ болады. Және біз осындай кусок-кусок ретінде, жаңа сөздерді фразамен жаттайтын болсақ, біздің ойымызда ол жақсы еске сақталады, еске түсіретін кезде тез еске түсіреміз да, сөйлеген кезде тез қолданамыз. Яғни еркін сөйлеуіміз тез жылдамдайды. Мысалға, мынандай нәрсе айтсақ болады. Шешу деген нәрсе, проблеманы шешу, или есепті шығару, математикалық есепті шығару деген сияқты моменттер, немесе шешім шығару деген етістікті, ол етістіктер әртүрлі етістікпен айтылады. Мысалға, decide дегенде шешуді білдіреді, solve дегенде шешуді білдіреді, бірақ екеуі, мысалға, шешім шығаруда қайсы қолданылар? Мына жақта білетін кісілер бар ма? Мен примерно мысал ретінде айтып отырмын да. Шешім шығаруға decide қолданылады ма, solve қолданылады ма? Математикалық есепті шығаруға decide қолданылама, әлде solve қолданылама. Проблеманы шешуге decide қолданылама, әлде solve қолданылама. Екеуі де бірдей аударылады. Вот, көріңіздер, бірінші жауап, яғни decide, дұрыс айтасыздар. Шешім шығару ол decide, make a decision. Енді математикалық есепті шығару solve a problem. Яғни problem деген сөз просто проблема емес, математикалық есеп кәдімгі. Мектепте математика есеп шығарамыз ғой, бірінші есеп, екінші есеп, соны problem дейді ағылшынша. Оны solve a problem дейміз. Яғни математикалық есепті шығару солай болады. Жақсы ма? Ал үшіншісі проблеманы шешу, яғни қиындықты шешу, мысалға, ол тоже solve болады. Хорошо? Сонда сіздер, егер де decide мен solve-ты жеке-жеке жаттамай, make a decision или decide to do something деп жаттайтын болсаңыздар, онда decide-ті тез еске түсіресіздер, дұрыс қолданасыздар. Жақсы? Ал есеп шығару, немесе проблеманы шешу дегенді solve a problem деп жаттасаңыздар, тез еске түседі. Түсіндіре алдым ба, достар? Яғни сөз тіркесімен жаттаудың, жаңа сөздерді, сөздік қорды осылайша молайтудың ең оңай, ең тиімді әдісі осы. Жақсы? Сондықтан да бүгінгі тақырып бізде тіркестерге арналады. Түсіндіре алдым ба? Так, енді мен бірінші идиомалардан бастағым келіп отыр. Не үшін ол share screen жасалмай отыр? Так, ладно, стоп, share жасайын. Қайтадан share жасайын. Ашылмай тұр. Ладно. Так. Жақсы, енді өзінің интернеттен көрсетейін. Қараңыздар, бүгін бізде жоспарда қанша 50 идиома тұр, және вот. 50 идиома тұр, және 20 сленг тұр. Бірақ мен кеше де, жаңағы орбукты не үшін кеше жібердіңіздер деп сұрап жатырсыздар, соның да бір себебін түсіндіре кетейін де. Кеше біз қанша сағат отырдық? 1.5 сағат отырдық. Ол жерде біз оңай әдістерді, тез үйренетін, тез түсінетін әдістерді үйрендік, иә? Соның өзіне 1.5 сағат уақыт жоғалтқаннан кейін, яғни біз арнағаннан кейін, бүгін бізде айттым, салмақты тақырып, иә? Сондықтан көп уақыт
кетпесін деп, я, 50 идиоманың ішінен жартысын алдым, и сленгтің тоже жартысын алдым. Ал қалған жартысы гайдта болады. Ал біз гайдты ертең үшінші күні аламыз. Жақсы, үш күнде де толық қатысқан, үш күнде де белсенді болып, үй тапсырмасын орындаған кісілер гайдтарды алады. Ол гайдтар өте пайдалы. Жақсы ма? Сондықтан бүгін біз жартысын өтеміз, жартысы гайдта болады. Так, кеттік. Топ 50 идиомс. Ағылшын тілінде ең жиі қолданылатын 50 идиома, 50 тұрақты тіркес қандай? Оның біріншісі. Біріншісі hit the books. Жаңа мен ағылшынша білмейм, әріпті білмейм деген кісілерде тоже осылай жаттап алыңыздар. Мысалға hit дегеніміз ол ұру. Ал books ол кітап. Кітапты ұру нені білдіреді? Study hard. Беріліп оқу. Және қараңыздар, идиомалардың бір ерекшелігі, ол сөзбе-сөз аударылмайды. Мағынасын әрбір сөзді жеке-жеке аударып, біз түсіне алмаймыз. Тұрақты тіркестің өзінің ерекшелігі сол ғой, е? Мысалға, қандай тұрақты тіркес бар бізде? Қызыл тілді дейді, таңдайға қатысты бір қызыл не бар еді ғой? Тіркес бар еді ғой? Қызыл тілді дегеніміз адам кім мысалға? Оны қалай аударамыз? Тілі қызыл түсті ма? Әлде әдемі сөйлейтін, яғни жаңағы сөздік байлығы өте, сөздік қоры өте бай адам, әдеби сөйлейтін, көрнекі сөйлейтін адамды қызыл тілді дейді, я, ақын кісілерді. Қазақ тілінің өзінде де солай, ағылшын тілінде дәл солай. Яғни идиоманың мағынасын ішіндегі сөздерді жеке аударып түсіне алмаймыз. Оның мағынасы мүлдем бөлек болады. Жақсы, енді hit the books деген идиоманың мағынасы study hard. Яғни беріліп оқу, өте көп оқу, көп сабақ оқу дегенді білдіреді, көп дайындалу дегенді білдіреді. Енді мысалы, I have an exam tomorrow. Менде ертең экзамен бар. I need to hit the books tonight. Мен бүгін көп оқуым керек деген білдіреді. Жақсы ма? Окей? Шешен, на жақта, қызыл тілді, орақ ауызды, от тілді, вот, молодцы, рахмет, көрдіңіздер ма, қазақ тілінің өзі, мен ұндай, көп қолданбайтын бұғаннан кейін, бұл сөздер есімнен шығып кеткен. Вот сіздер көмектесіп отырсыздар, рахмет. Да? Енді ағылшын тілі де дәл солай, да? Тілдің ерекшелігін айтып отырмын. Сонымен, hit the books-тың мағынасы, көп оқу, көп дайындалу, беріліп оқу деген білдіреді. Жақсы? Так, кеттік. Енді екінші идиома. White elephant. White elephant. Бұл тура аударсақ, ақ піл дегенді білдіреді. Бірақ ақ піл дегеніміз не? Мағынасы an expensive item with no use or purpose. Яғни аса қымбат және қолданылмайтын зат. Сіздерде ондай болды ма? Мысалға қатты қымбатқа сатып алдыңыздар бір затты, бірақ оны қолданбайсыздар. Ондай бәрімізде де болады, е? Яғни неудачны покупка болатқа бір өмірімізде. Так, you can also write, guys, here on a chat. Yeah? So, what was your white elephant in your life? Сіздер сатып алған white elephant не болды? Мысалға, на жерде, this smartphone is really a white elephant to me. Мына смартфон маған шынмен де бір қолданылмайтын, жандай ақылсыз сатып алған дүние болды дейді. Жақсы, мағынасы осы. На жерде суретке қарап та есте сақтаңыздар. На жерде мен идиоманы да бердім, ағылшынша түсіндірмесін де бердім, қазақша мағынасын да бердім, және сөйлеммен мысалын да беріп отырмын. Жақсы, суреттермен де көрсетіп қойдық. Яғни барынша сізге визуалды түрде ақпараттық есте сақтауға жағдай жасадық. Және мен қазақшада түсіндіріп отырмын. Ертең записін көріңіздер бұл сабақтың да. Яғни бүгінгі сабақты меңгермеуге сізге жағдай жасамадық. Жақсы, меңгеруге ғана жағдай жасадық. Сондықтан міндетті түрде бұл нәрселердің бәрін меңгеріп алыңыздар. Кеттік, white elephant, сонымен кім не сатып алыпты көрейік. Я менде всегда солай дейді. Я бұл жаман мағына, оны жағымсыз мағынада. Жақсы? Окей, я бар дейді. Все, хорошо, ешкім жазылапты, не сатпаған. Кеттік, енді. Үшінші нәрсе, white lie. Аха. White lie, яғни, кішкене мағынасын шығарып алуға болады, ақ өтірік дейді. Бұл harmless lie, зиянсыз өтірік. Хорошо? Sometimes it is better to tell a white lie than to hurt someone's feelings.
кейде не дейді, біреудің сезімін жаралағаннан көрі, ренжіткеннен көрі, көңілін қалдырғаннан көрі, зиянсыз өтірік айта салған жақсырақ дейді мағынада. Мысалға қандай бар? Әйелдеріне, мысалға ер адамдар қалай өтірік айталады, бүгін тамаң дәмді болыпты деп айталады. Исламда да бар нәрсе ол, да? ол white lie-ға жатады. Жақсы? Сол мағынада есте сақтап алыңыздар. Так, кеттік. Төртіншісі, once in a blue moon. Көрініп тұр ғой, сіздерге, да? Яғни, not very often. Blue moon дегеніміз көк ай, и көк айдың үстінде бір рет дейді, иә? Яғни, ай вообще көк түсті бола ма? И бұл жерде мағынасы қандай? Not very often. Яғни, өте сирек. Почти болмайтын нәрсе деп тұр, да? Мысалға, I read books once in a blue moon. Осындай адам бар ма арамызда? Кітапты өте сирек оқимын дейді. Кітапты көп оқитын адамды bookworm дейді, ал аз оқитын адам, мысалға, I read books once in a blue moon. Хорошо? Араларыңыз жатты. Сирек оқимын дейді. Аха, вот көрдіңіздер ма? Еске сақтауға болады, иә? Аз оқимын, уақыт жоқ дейді. Мен әйелім тамағын солай көп white lie мақтайын. Жақсы? Нормально. Менің шәкірттерім сондай күшті өздер. Так, көрдіңіздер ма, андай қалжыңмен күшті позитивті отырып, не қылған, білім алған өте жақсы, иә? Так, күшті ассоциациялар кетіп атыр бізде. Келесі, red tape. Қызыл лента, тейп деген лента. Енді бұның негізгі мағынасы қандай? Official, bureaucratic rules and paperwork. Шамадан тыс көп ресми ережелер, қағаз жұмыстар, яғни бюрократия деген сөз шығады осыдан. Жақсы? Red tape. Яғни, there is so much red tape in opening up a restaurant. Ресторанды ашу үшін соншама қағаз, не қылу керек, дайындау керек, саншама жүгіру керек, қағаз үшін, документ үшін дейді. Яғни, ресторан ашуға соншалықты бюрократия бар дейді. Яғни, осылайша есте сақтаймыз. Жақсы, red tape. Және, бұл фразаларды да сөйлемде қолдануды есте сақтап алыңыздар. Сол, there is so much red tape in schools. Мысалға, in teacher's work. Мұғалімдердің жұмысында қаншама бюрократия бар, иә? Келісесіздер ғой. Мысалға, there is so much red tape in our medicine. Біздің медицинада соншалықты бюрократия бар дейді. Көрдіңіздер ма? Бұл дегеніміз есте сақтауға болады ғой осылай. Және осылай сөйлемде қолдансаңыздар, сіздер біріншіден деңгейлеріңіз жоғары екен көрсетерсіз, intermediate plus үрінде сөйлей аласыздар. Және достар да, қысқаша ғана екі сөзбен үлкен мағынаны жеткізе аласыздар. Екі ғана сөзге қаншама мағына сыйып тұр да бұл жерде. Қағаз бастылық, тым көп ресми ережелер, документтер деген білдіріп тұр. Жақсы? Так, келесі, бесеуін өттік, енді quiz time, тапсырма жасаймыз, осы бесеуін бекіту үшін. Кеттік, workbook-ты ашамыз, мына жердегі екі сөйлем толықтырамыз, екі жауапты қоямыз. Қолдарыңыздан келгенше жасаңыздар, кім сөйлемді түсінбей жатыр, артынан бірге тексерген кезде еске сақтап аласыздар. Жақсы ма? Жақсы, мына жаққа жауап жазып атыр екенсіздер. Окей. Так, жақсы, енді мен жауабын ашайын. Так, кеттік. She's planning to go abroad this year.
ол осы жылы шетелге кетуді жоспарлап отыр дейді. Go abroad дегеніміз шетелге кету. Жақсы, осындай фраза түрінде де жаттап алыңыздар. That is why she must hit the books. Сондықтан да ол көп оқуы керек. Нені оқу керек бұл жерде? Әрине, мүмкін ағылшын тілін оқу керек, мүмкін жұмысына қатысты нәрсені оқу керек, мүмкін заң оқу керек деген сияқты, иә? Сондықтан that is why she must hit the books. Оқуға кетпей, шетелге оқуға кетпей жатқан адам болса, онда көп нәрсе оқу керек деген білдіреді. Жақсы? Так, дұрыс болды ма біріншісі? Екіншісі, I liked him by praising his new haircut. Мен оның жаңа прическасын мақтап өтірік айттым дейді. Яғни прическасы не өчін болған, шашын қиғаны онша әдемі болмаған. Anyway, I think that my white light doesn't cause any problem. Қанша дегенменде, яғни бәрбір менде менің зиянсыз өтірігім ешқандай да проблема туғызбайтын шығар дейді. Жақсы ма? Дұрыс болма жауаптарыңыз? Окей. Аха, бұл жерде, яғни, сөйлемді аударып отқан кезде, сөйлемнің ішіндегі фразалармен де жаттап алсаңыздар болады, сөйлемімен жаттап, осылай сөйлем күйінше қолданып үйренсеңіздер болады. Окей, так, енді кеттік, келесі тапсырма, matching. Мына жердегі қазақшасы мен ағылшыншасын байланыстырамыз. Стрелка сызыңыздар, сосын бірге тексереміз. Бұған көп уақыт кетпейтін шығар, бір 15 секунд уақыт берейін. Хорошо, дұрыс дейді, е? Так, кеттік онда жауабы. Тым қымбат пайдасыз нәрсене, яғни пайдасыз нәрсеге қалай айтамыз? White elephant деп айтамыз. Өте сирек нәрсеге once in a blue moon деп айтамыз. Ал қағаз бастылық дегеніміз ол red tape. Дұрыс шықты ма? Окей, молодцы, күшті, қол көтерулер кетіп жатыр. Так, бүгін қол көтерген адамдардың саны азайып қапты, вообще. Ол болмайды. Так, кеттік енді. Әрі қарай жалғастырамыз. A silver spoon in one's mouth. Яғни кейбір идиомалар болады, достар. Ішіндегі сөздердің мағынасына қарап, аудармасына қарап, жалпы мағынасын жақындатуға болады. Яғни біреудің аузындағы күміс қасық дейді. Бұл нені білдіреді? To be rich from birth. Бай болып өмірге келу. Яғни бай ата-ананың баласы болу. Яғни бай семьяда туылу. Осыны a silver spoon in one's mouth дейді. Шы? Жауап, мына жақта мысал, I was not born with a silver spoon in my mouth. I had nothing when I was young. Мен туылғанымнан бай болып өмірге келген жоқпын дейді. Мен жас болған кезде менде ештеңе болмады дейді. Яғни көп жетістікке жететін, үлкен кәсіпкерлер, бай адамдар жас кезінде кедей болады, қиыншылықтардан өтеді. Яғни көпшілігіміз енді қарапайым отбасыдан біз ғой да. И бұл нәрсені еске сақтауға болады деп ойлаймын. Яғни a silver spoon in one's mouth болатын балалар сирек деп ойлаймын. Так, кеттік. Келесі. A drop in the ocean. Drop дегеніміз тамшы. Ocean дегеніміз мұхит. Мұхиттың ішіндегі бір тамшы деген нені білдіреді? Жаңа мен айтып отырмын ғой, мен деңгейім төмен деп отырмаңыздар, мен мына жерде айтып отырған кезде сөзді жаттап алыңыздар. Drop дегеніміз тамшы, капля. Ocean ол океан, мұхит. Енді мұхиттың ішіндегі бір тамшы нені білдіреді? Unimportant. Or insignificant amount. Өте кішкентай, маңызы аз, үлес, немесе бөлік. Хорошо? Яғни, қалай айтсақ болады? Біздің мысалға жасап жатырғанымыз, да, менің жасап жатқаным айтсақ болады, ағылшын саласында a drop in the ocean. Яғни ағылшын саласында шешетін мәселе көп, ағылшын тілі көп адамға керек, олардың барлығын оқыту, ол үлкен жұмыс, мен кішкене ғана адамдарды қамтуым бұл a drop in the ocean деген білдіреді. Жақсы? Мына жерде басқа мысал. My effort was just a drop in the ocean.
менің талпынысым дейді старание, иә, мұхитқа тамған бір тамшы сияқты ғана болды дейді. Яғни көбінесе қарапайым адамдар осылай айтады, немесе шынайы түрде мойындайды, мен аз ғана үлес қостым деп. Жақсы ма? Так, кеттік онда. Actions speak louder than words. Actions дегеніміз сәрекет. Speak louder. Даусы қаттырақ шығады, қаттырақ сөйлейді дегенді білдіреді. Than words, сөзге қарағанда. Мағына санықтауға болады ғой. Яғни, your actions are more significant than your words. Сөзге қарағанда іс маңыздырақ. Кейбір адамдар болады, сөзбен бәрін қатырады. Я, оны айды алып беремін аспандағы, ананы үйтемін, мынаны бүйтемін деп қатырады, бірақ іс әрекет ноль. Кейбір адамдар болады, мүлдем ештеңе сөйлемейді, ештеңе былай жариялап, айқайлап айтпайды, бірақ іс әрекеті өте тындырымды, керемет нәрселерді тындырып, тау төңкеріп жататын адамдар да бар, да, үндемей жүріпті. Вот, осы жағдайда осылай айтылады. Мысалға, you always speak of the importance of charity, but never do anything. Сен үнемі қайырымдылық жасаудың маңызы туралы айтып жүресің. Бірақ ешқашан ештеңе жасамайсың дейді. Actions speak louder than words. Яғни, сөзге қарағанда іс-әрекет көп, іс-әрекеттің салмағы ауыр ғой деп айтып тұр да, іс-әрекет көп нәрсені көрсетеді ғой деп айтып тұр. Яғни, просто айта бергенше іске асырсай деп тұр да, көрсетсе есіңмен деп тұр. Жақсы ма? Яғни әдемі нәрсе, иә? Яғни бұндай жағдайда айтатын, бұл фразаны айтатын жағдайлар кейде болып тұрады адам өмірінде. Болды ма сіздердің өмірлеріңізде мысалға таныстарыңыз, достарыңыз, туыстарыңызға осылай айтқыларыңыз келген? Иә? Сөзбен бір қатыра бергенше, қазақша қалай дейді, бір ауызбен орақ орғанша дейді, иә? Іспен көрсетсе деген сөз, иә, бұл, иә? Окей, мына жақта комменттер кетіп жатыр. Сөзіңмен емес, ісіңмен дәлелде деген сияқты ғой дейді. Вот, әрине болады дейді. Молодцы. Не үшін тестте көп келеді осы фраза дейді. Не үшін мен өмірлеріңізде болды ма деп сұрап жатырмын, достар. Егер сіз осы жерде айтылып жатқан нәрселерді, фразаларды ассоциация мида да бір нәрсемен байланыстырсаңыздар, өміріңізде өткен оқиғамен байланыстырсаңыздар, немесе таныс адамдарыңызбен байланыстырсаңыздар, ол нәрсе естеріңізде қалады. Қысы, яғни мына фраза ұмытылмайтын болады. Сондықтан да сұрап жатырмын, окей? Так, келесісі, bite the bullet. Bullet дегеніміз оқ. Yeah, мылтықтың бір нәрсенің оғы. Енді bite дегеніміз тістеу. Енді оқты тістеу деген нені білдіреді? Қалай ойлайсыздар? To be brave and face a difficult situation. Қиын жағдайға төтеп беру, батыл болу дейді. Яғни проблемамен бетпе-бет келіп, батылдық көрсетіп, оны шешуге тырысу, иә. Мысалы, Mary has to learn to bite the bullet and face her fears of flying. Mary батыл болып, өз-өзін қолға алып, батыл болып дейді, иә, өзінің ұшудан қорқынышын жеңу керек дейді. Яғни, ол басқа шешім жоқ дейді. Ол ұшудан қорқама, самолетпен ұшудан қорқама, или парашютпен ұшудан қорқама, онымен бетпе-бет келуі керек дейді. Осы жағдайда айтылып тұр. Mary has to learn to bite the bullet. Окей? Okay? Егер мысалға сізде шет тілін үйренуге деген қорқыныш болса, ол жағдайда айталамыз да, мысалға, you have to bite the bullet and start learning English. Сіз өз-өздеріңіз қолға алып, батыл болып, иә, ағылшынды бастауыңыз керек деп айтсақ болады. Иә? Окей? Бұл жерде по-любому біз жайдан-жай отырған жоқпыз, барлығымыз ағылшын тілі керек қой. Сондықтан мен сіздерге жиі еске салсам, сіздердің қадам басуларыңыз жиілейді. Жақсы ма? Окей. Так, келесі. Мына жерде бір қызық фраза бар. When pigs fly. Pig дегеніміз бұл торай, шошқа деп айтсақ болады, иә? Енді ол дүрек естілетін шығар біреулерге. Да, доңыз де. Доңыз деген әдеби атауы бар оның, иә? Енді доңыздар ұшқанда дейді. Бұл фразаның мағынасы. Бірақ доңыздар ұшады ма? Доңыздар ұша ма? Жоқ дейді. Вот. Енді сондықтан оның мағынасы қандай?
Ешқашан. Never. Яғни when pigs fly деген сөз тіркесінің, тұрақты тіркесінің мағынасы ешқашан. Окей? Енді сіз қараңыз. Жерде мысал тұр. I will wake up early when pigs fly дейді. Мен доңыздар ұшқанда ерте тұрамын дейді. Немесе мен ешқашан ерте тұрамын. Қазақша ешқашан ерте тұрмаймын деген білдіреді. Так. Немесе, былай қарапайым қолдана берсеңіздер болады. I will never wake up early деп айтсаңыздар болады. Ладно, бұл фразаны қолданбай қойыңыздар. Бірақ never деген beginner деңгейі, elementary деңгейіндегі сөз қой, оны екінің бірі біледі. Ал pigs fly, when pigs fly деген екінің бірі білмейді, және екінің бірі қолданбайды. Ал ағылшындар бұл нәрсені қолданып тұрған кезде, оны екінің бірі түсінбейді. Ал бүгін сабақтан кейін сіздер уже түсінулеріңіз керек, жаттауларыңыз керек. Жақсы, есте сақтауларыңыз керек. И өздеріңіздің сөйлемдеріңізде, сөздеріңізде қолдана алуларыңыз керек. Осыған қасты қазір не болады, тапсырма болады, ол да көмектеседі сіздерге. Так, келесі, beat around the bush. Around the bush дегеніз, bush дегеніз куст. Яғни енді үлкен шөптер бар ғой, бота дейді қазақша, оны. Соның айналасында жүру, ұру деген білдіреді. Сөзбе-сөз аударатын болсақ, енді оның негізгі мағынасы қандай қараңыздар? Not speaking directly or precisely. Жанамалап сөйлеу, нақты тақырыптан ауытқу, бір нәрсені айналшықтап, айта алмай тұру, нақты айтпау дегенді білдіреді. Яғни ана бұтаның айналасында бүйтіп жүре беретін нәрсені елестетіңіздер. Яғни нақты айтпай не керек екенін, бірақ айналшықтап, бүйтіп намекат етіп жүре беретін нәрсені айтады, адамды айтады. Сол жағдайда сипаттаймыз осына. Окей? Енді, мысал, quit beating around the bush and tell me what you really want. Окей? Айналшықтап жүре бергеніңді қойшы дейді. И саған нақты не керек айтшы деп тұрды. Кейбір адам шаршап кетеді. Мысалға, мен солай айтуым мүмкін де. Айналшықтап жүре бермей нақты сұрағыңды қойшы, не керек айтшы деген нәрсе де. Окей? Так, енді miss the bullet деген келесі идиома, бұл нені білдіреді? Bullet дегеніміз оқ дегенді білдіреді, miss дегеніміз өткізіп алу. И бұл мағынасы to miss an opportunity, мүмкіндіктен айырылып қалу, мүмкіндікті өткізіп алу. Окей? Салған, they missed the bullet to take a picture with Leonardo DiCaprio. Олар Леонардо Ди Кабриомен бірге суретке түсу шансын өткізіп алды. Мүмкіндігінен айырылып қалды деген білдіреді. Окей? Miss an opportunity. Сонтан, don't miss the bullet to start English, to learn English. Мен айталам осылай сіздерге. Жақсы ма? Окей. Кеттік. Енді қазір quiz time, тапсырма. А жерде екі сурет тұр. Guess the idioms by the photos. Мына фотоға қарап, бүгін жаңа осы екінші часте өткен идиомаларды жазыңыздар. Естеріңізде қаншалықты қалды көрейік. Так, кеттік. Молодцы, көп адам қатысып отыр, бірақ сол не өздерінің осында оқып отырғанын, жасап отырған білдіретін бір санаулы адам ғана. Кеше бір 60 қана адам деп едім, одан да бүгін азайып кетіпсіздер. Окей, окей, жазып жатырсыздар. Все, тексереміз, кеттік. Жауабы, a silver spoon in one's mouth. Yeah? One деген, біреудің деген сөз ғой, оны ауыстыра береміз. In my mouth болады, немесе in Andrew's mouth, in Геннадий's mouth деген сияқты. Хорошо? Осыны еске сақтаймыз. Екіншісі, miss the bullet. Яғни мүмкіндікті жіберіп алу, шансты жіберіп алу. Так, кеттік, енді келесі. На жерде,
What would you never do деген сұрақ. Сен ешқашан немесе сіз ешқашан жасамайтын нәрсе не? Ешқашан жасамаймын деген нәрсе бар ма? Бұл жерде бізге көмекке келетін when pigs fly деген идиома, иә? Мысалға, I will go to a mountain when pigs fly. Конечно, сіз айталасыз, I will never go to a mountain деп, да? Бірақ, I won't go to a mountain деп айтады, бірақ ол қарапайым сөз. Ал егерде сіз, I will go to a mountain when pigs fly десеңіз, вау, английский супер екен деп, да, сізге. Так, мен және сөзге ол әдемі дәм берет, әдемі әсер берет, әдемі түс берет. Жақсы, сөзіңіз, сөйлегеніңіз әдемі әсерлі көрінеді. Мен ешқашан тауға бармаймын дейді. Немесе, I will go to bed early when pigs fly. Мен ешқашан ұйқыға ерте бармаймын, жатпаймын дейді. I will eat an onion when pigs fly. Мен ешқашан пияз жемеймін, немесе жуа, немесе тағы қандай нелер бар, диалог бар, диалект бар. Onion дегеніміз, ол не? Орысшасы қалай бұның? Ұмыт қалдым. Иә, жуаның орысшасы қалай? Лук, да, вот. Не де, сарымсақ деп айтып жатады шығыс Қазақстан жақта. Яғни, ненің пияздың несі көп, диалектісі көп. Так, сонымен, сіздерге сұрақ, what would you never do? Сіз примерно, мысал сияқты жазыңыздар, сіздерде орбукта орын бар. Сіз ештеңе істемей, мен бірдеңе жасаймын, when pigs fly дегенді қосасыздар, сонда оның бағынасы мен ешқашан оны жасамайым деген білдіреді. Так. Окей, мына жақта жазып жатыр. I will drink a tomato juice when pigs fly деп қосыңыз, иә? Дұрыс. Андай томатный сок, яғни помидордың согын көп адам іше алмайды, иә? Так, I will sleep in day time when pigs fly дейді. Жақсы, мен күндізгі уақытта ешқашан ұйықтамаймын дейді. I will go diving when pigs fly. Мен дайвинга, яғни суға сүңгуге ешқашан бармаймын дейді. I will go to the forest when pigs fly. Мен ешқашан орманға бармаймын дейді. Okay, I will eat pork when pigs fly. I will go to church. I will drink energy drink when pigs fly. Дейді. Молодцы. I will smoke when pigs fly. Керемет, керемет. Рахмет, достар. I will watch horror films when pigs fly. Дейді. Мен ужастик фильмді ешқашан көрмеймін дейді. Окей, молодцы. Рахмет, достар. Керемет. Не деген белсенді топ. Иә, белсенді шәкірттер. Рахмет. Көрдік қой, яғни when pigs fly-ды уже еске сақтаймыз. Ол ешқашан деген білдіреді. Так, жалғастырайық. Golden opportunity деген фраза бар. Ол нені білдіреді? Алтын мүмкіндік деп аударсақ болады. A very good chance. Өте керемет мүмкіндік, өте керемет шанс деген білдіреді. Жақсы? Бұл нәрсені еске сақта оңай деп ойлайым. It was a golden opportunity. You had to go there. Бұл керемет мүмкіндік еді. Сенің ол жаққа баруың керек еді дейді. Сен осы golden opportunity-ді жіберіп алдың деп тұржан. Мисті бұл итпен сәйкес кеп тұр, иә? Жақсы? Да, келесі. To face the music. Face дегеніміз бетпе-бет келу. Жаңа кеше біз өттік қой, face деген кім және не істеу дегенге жауап беретін неге бағынат, ережеге бағынат face деген сөз. Face дегеніміз бет, бірінші не деген сұраққа жауап береді. Ал не істеу деген кезде бетпе-бет келу. Бір нәрсемен сталкиваться. Иә, бетпе-бет келу, бір жағдайға ұшырау немесе қарсыласу деген білдіреді. Жақсы? Яғни face деген сөздің етістігі бар. Окей? Енді to face the music. Музыкамен бетпе-бет келу деген мағына сөзбе-сөз аударатын болсақ, енді оның мағынасын мүлдем басқаша қараңызшы. Receive punishment. Яғни жазаны қабылдау, іс-әрекетке жауап беру. Punishment дегеніміз жаза, receive дегеніміз оны получить, я алу, жаза алу дейді. Енді, мысал, we better go back and face the music. Біз артқа қайтып, я сол жеге барып, жазамызды алайық деп тұр.
Я жазамызды қалай жазаға тартылайық деп тұр. Яғни мойындайық, анау жауапкерші жазаны өз мойнымызға алайық, жауапкершілігімізге алайық деген мағына білдіріп тұр. Біреулер болады жауапкершіліктен қашып та жүреді, бірақ бұл соның қарама-қарсы мағынасы. To face the music. Әдемі фраза, көрдіңіздер ма? Егер сіз осындай I want to go back and I will get the punishment деп айтып отырсаңыздар, ол қарапайым сөздер, да? Ал егер де we better go back and face the music деп айтып отырсаңыздар, біріншіден қысқаша ғана тіркестің ішіне үлкен мағына сыйғызып тұрсыздар, екіншіден жоғарғы деңгейде сөйлей алып тұрсыздар. Үшіншіден бұл фразаны мейлі ағылшынша фильмде, немесе носитель языкамен, немесе бір сингапурлық кісімен ағылшынша сөйлескен кезде осы нәрсені сізге айтып тұрса, сіз үші түсініп тұрасыз. Жақсы ма? Окей? Так, кеттік. Get something off your chest. Чест дегеніміз кеуде, грудная клетка дейді. Енді ол кеудеңнен бірдеңені шығару. Енді to say what you wanted to say for a long time. Көптен айталмаған нәрсені айту. Яғни ішімізде ұстап жүрген нәрсе айталмай жүрген. Мысалы, мүмкін ол реніш болу мүмкін, мүмкін ол қорқыныш, біреуден қорыққан айталмай жүруіміз мүмкін. Соны бір күні шығару керек, өйткені ол адамға тыныштық бермейді. Соны шығарғаннан кейін адам жеңілдеп қалады. Міне, суреттің өзінде көрініп тұр да ассоциация. Tell me what's worrying you. Сені не мазалап жүр, айтшы. Get it off your chest. Оны кеудеңнен шығар дейді. Іштен шығар дейді, да? Мына жақта күшті балама тауып беретін менің шәкірттерім бар, қазір көресіз ғой чатта. Жеңілдеу, жеңілдеп қалу дейді. Ішіндегіні ақтару дейді. Вот керемет. Мына жақта қазақ тілінде байытып жатырмыз, дамытып жатырмыз. Груз упал с плеч дейді, шер тарқатып, ішкі уәжін айтып, ағынан жарылу дейді. Вот супер. Не деген жаңа қызыл тілді менің шәкірттерім. Қазақ тілін күшті еске түсіріп жатырмыз, де? Мен бұрын осы қазақ тілін жақсы білетін, қазір енді ағылшынмен араластырып жүргеннен кейін сирек қолданамын да, сондықтан есіме түсе қоймайды дәл моментінде. Так, кеттік. To feel like a new person. Келесі фраза. To feel completely refreshed and in a good health. Толықтай жақсы сезіну. Яғни, мына жердегі идиоманы былай немен сөз-сөз аударатын болсақ, өзіңді басқа жаңа адамдай сезіну дейді. Ал адам өзін қашан жаңадан жаңа адамдай сезінеді? Мысалға, қалай айтсақ болады? Бір әдемі бір процедурадан, мысалға, бір ер кісілер баняға бару мүмкін, әйел кісілер спаға бару мүмкін, немесе адам ауырып қалғаннан кейін бір сорпа ішіп жақсару мүмкін. Бір кісілер жандай көп шаршағаннан ұйықтап та жақсару мүмкін. Сол кезде to feel like a new person деп айта аласыздар. Аха, мына жерде мысалдан да көруге болады. After a few hours of sleep, I felt like a new person. Бірнеше сағат ұйқыдан кейін мен өзімді жаңа адамдай сезіндім дейді. Яғни сондай бір демалған, жаңарған адамдай сезініп тұр да өзін. Окей? Так, келесі. Hang in there деген бар. Hang дегеніміз бітіп, ілініп, салбырап тұруды айтады. Сол жерде тұру деп, салбырап тұр деген білдіріп тұр. To continue to do something despite difficulties. Қиындықтарға қарамастан, бір нәрсені жасай беруді жалғастыру дейді. Яғни берілмеу дегенді білдіріп тұр. Окей? Бізде мысалы кейбіреуіміз, кейбір адамдарда болады ерік жігері аз кісілер, бір қиындық кездесе болды, жасап жүрген нәрсесін тастап кететін кісілер болады, иә? Ал қиындық деген сізді тек жетілдіру үшін, жоғарылату үшін беріледі ғой. Сол жағдайда айтады, иә? Hang in there. Running the marathon was difficult, but I hung in there and finished the race. Яғни марафонға жүгіру болады, 42 километрлік марафонға жүгіру деген сияқты, Iron Man деген сияқты марафондар болады. Сол марафонға жүгіру маған қиын болды дейді. Бірақ мен берілмедім дейді, қиындықтарға қарамастан жалғастырдым дейді. Мен жарысты аяқтадым деп тұр да. Жақсы ма?
Осылай еске сақтайық, окей? Так, тапсырман уақыты, осы бөлікте үйренген идиомаларымызды бектейік. Кеттік, керемет мүмкіндік. Қайсысы? Better late than never ма, әлде golden opportunity ма? Окей, окей, жақсы. Сонымен жауап. Керемет мүмкіндік ол golden opportunity. Хорошо? Келесі тапсырма. Мына жерде суреттерге байланысты сәйкестендір, біреуі артық. Суретке қарап, нені сәйкестендіруіміз керек. Бұл орбуққа жазаласыздар. Жазыңыздар. Жазсаңыздар, есте қалады. Тыңдап отырған кезде ойлауларыңыз мүмкін. Так, мен түсініп атырмын, есімде қалады деп. Бірақ тыңдап болғаннан кейін ол нәрсе тез ұмытылады. Ал адам жазып отырып оқыса бір нәрсені, тыңдап отырған кезде жазып отырса түсінген нәрсесіне, тапсырма орындап отырса, ол есте жақсы қалады. Жақсы ма? Сондықтан да сіздерге алдын ала workbook дайындап жіберіп отырмыз. Таптық па? И бір жағынан тапсырма орындап отырып, сабақ оқыған да жақсы, иә? Қызықты. Скучный болып кетпейді. Так, хорошо. Сонымен жауап. Біріншісі, get something off your chest. Яғни, ағынан жарылу. Әдемі айттыңыздар да аудармасын. Екіншісі, to face the music. Яғни, мына жерде бет тұр және музыка тұр алдымызда, иә? И бұл нені білдіреді? Жазаны қабылдау, иә? Істеген дұрыс емес нәрсеңе жауапкершілік алу деген білдіреді. И үшіншісі, to feel like a new person. Жандай, жақсару, жазылу, өзіңді жаңа адамдай сезіну деген білдіреді. Дұрыс шықты ма? Қате болмаған шаршымды, иә? Окей, молодцы. Аха, кеттік. Енді better late than never. Бұл нені білдіреді? It's never late to do it. Ешқашан істеуге кеш емес. Немесе қазақша ештен кеш жақсы деген әдемі сөз бар, тіркес бар. Ол тұрақты тіркес. Қазақшаның өзінде де, қазақша баламасы. Бұның ағылшыншасы better late than never. Start learning English better late than never. Ағылшынша үйренуді бастасайшы. Ештен кеш жақсы ғой дейді. Бізде кейбір кісілер болады, маған жазады, хабарласады. Так бір танымал, бір әнші хабарласқан қыста. Бану көкем ау, жаным ау, мен 40-тан 45-ке келдім. Сақалым сапсиып, ана жастардың арасында ағылшын үйреніп отырған бір түрлі емес па дейді. Мен айтамын, ағай, сіз 45-те жас кәрімін деп отырсыз, бізде 60-тан асқан кісілер де оқып жатыр ғой деп. Бүгін негізі Мария апайды сіздерге шақырғымыз келген қонаққа. Ол кісі 64-тегі кісі, бізде ағылшын тілін бітіріп, қазір сертификат алды. Осы фраза еске түседі сол кезде, иә? Яғни, мен қартайдым, 30-дан астым, 40-дан астым. Бізде даже 30-дан асса болды, өзін қартайдым деп санап, білім алуға запрет қойып тастайтын адамдар бар. Өкінішке орай. Бірақ та олай емес, адам өмір бойы үйрену керек, өмір бойы білім алу керек. Міндетті түрде университетте 25 жасқа дейін ғана оқу керек деген нәрсе жоқ. Ол бұрынғы советский түсінікті ол нәрсе деген. Сондықтан lifelong learning деген бар, өмір бойы үйрену, өмір бойы сабақ алу деген нәрсе бар, оқу деген бар. Жақсы ма? Сондықтан start learning English even if you are 40, 45, 50, 60, 70. Бізде 66 жастағы ата оқып жатыр, Бағдаулет атамыз, енді ол кісіге қарағанда көпшіліктеріңіз жас шығарсыздар. Сондықтан менің жасым кетіп қалды, так мен уже үйренемайым деген нәрсені алып тастау керек. Better late than never. Ұша? Қырық төрт жастамын дейді, 37 жастамын дейді. Аха.
білім жасқа қарамайды. Қазіргі заманда үздіксіз оқып отырмаса мамандықсыз қалуға болады деп дұрыс айтасыздар. Та, қазіргі заманда ешкімге еш нәрсе кедергі емес, егер ол істеймін деген талпынысы болса дейді. Вот керемет, сіздердің нелеріңіз маған ұнап жатыр. Біз единомышленникпіз да бұл жерде. Мен де осындай принципті ұстанамын, қағиданы ұстанамын, иә. Ерте болсын, кеш болсын, үйрене берген абзал дейді. Вот мына жақта жастарын жазып кетті. 36, 25, 10 жаста балалар бар екен. 5 баланың анасымын дейді. Ой, молодцы, супер. Білімді болсаң, аш қалмайсың дейді. Так, енді қанша жаста болсаңыз да бүгін үйреніп жатырсыздар ғой, а? Бүгін біраз нәрсе үйреніп жатырсыздар ма? Я, керемет дейді. Но я не знал это. Сіздің курсыңызға қатысып, көзім ашылды бану апай дейді. Вот, көріңіздер ма? Молодцы. Алшын тілін қолданбағаны ұмытып бұрын. Сабақ күшті өтіп жатыр дейді. Вот, да, конечно, дейді. Көріңіздер ма? Қанша жаста болсаңызда, бұл жерде білімге ашық, ынталы болсаңыздар, жақсы ниетте болсаңыздар, ол нәрсені үйренесіздер. А вот когда адам бүйтіп тұра береді, запрет болып, мен кәрімін или мен памятім дұрыс емес, кеше жалқаумын, ұмытшақпын деген кісілер болды араларыңызда, да? Вот сөйтіп тұра берсеңіздер, ол білімсізді айналып өтіп кетеді. Жақсы? Так, кеттік. Blessing in disguise. Дегеніміз не? Так, бұл сөздің, бұл фразаның мағынасы өте күшті. Қараңыздаршы, something that at first seems bad, but later turns out to be beneficial. Басында жаман көрініп, бірақ кейін қайырлы болып шығу, жақсы болып шығу. Оның саған пайдасы келу. Салға, орыстарда бар, то, что не бывает, к лучшему деген бар. Я? Яғни біз болады ғой, қазақша немесе діни тұрғын қайырлысы дейді. Яғни бір нәрсе өмірімізде болмай қалса, ол жерде қайыр бар деген білдіреді. Ол жерде жақсылық бар деген білдіреді. Мысалға, missing the train was a blessing in disguise, so we could avoid the accident. Missing the train, поездан қалып қою, не болды дейді? Басында жаман көрініп, артынан қайырлы болған нәрсе болды дейді. Blessing in disguise болып тұр. Өйткені дейді, біз авариядан аман қалдық, то есть аварияға ұшырамадық. Яғни жаңағы қалып қойған пойызы шамалы уақыттан кейін аварияға ұшыраған дейді. Яғни ол нәрсе біздің басымызға келмеді. Яғни біздің пойыздан қалып қойғанымыз қайырлы болып тұр деген білдіреді. Көрдіңіздер ма? Мағынасы әдемі, иә? Бізде болады кейде, мысалға пробка тұрып қалсақ, автобустан қалып қойсақ, не знаю, та қандай бір нәрсеге үлгермей қалсақ, бір нәрсе жасай алмай қалсақ ашуланамыз. Бірақ ол жерде қайыр бар ғой. Жақсы, бір нәрсе болмай қалса, ол жерде қайыр бар. Так, кеттік. Басы қатты болса, аяғы тәтті болады дейді. Аха. Было бы счастье, да не счастье помогло дейді. Әр нәрсенің қайыры бар дейді. Вот, күшті. Көрдіңіздер ма? Так, кеттік. Бірге оқып отырмыз, иә? Біз қазақшаны да, орысшаны да, ағылшыншаны да дамытып отырмыз мына жерде. Так, to get out of hand. Яғни hand дегеніміз қол. И ол қолдан шығып кету деген білдіреді. Out of control мағынасы, яғни уыстан шығарып алу деген білдіреді. Яғни сенің контролінен шығарып алу деген білдіреді. Окей? Мағынасы осындай. Әдемі суретпен де келтіріп қойдық. If your party gets out of hand, the neighbors will call the police. Егер сенің вечеринкаң, сен вечеринка жасап жатырсың дейді, сен оны уысынан шығарып, алып, басқара алмай қалсаң, келген қонақтарың шулап, қиратып, бір нәрселер жасап кетсе, кейбір кезде жастардың арасында ондай нәрсе болып тұрады, иә? The neighbors will call the police. Көршілер полиция шақырады дейді. Үлкен қалаларда ондай нәрсе болып тұрады. 11-ден кейін шулап жатса, шақырып жібереді, иә? Так, балалар шулап жатса дегендей. Жақсы ма? To get out of hand деген осы білдіреді. Так, келесі. To get your act together. Бұның мағынасы. To control and organize yourself. Бұның да мағынасы өте керемет. Өз-өзіңді қолға алу.
өз өзіңді тәрбиелей, өзіңді қолға алып, контрольға ұстап, өзіңді жандай не деп айтсақ болады? Органайз, өзіңді тәртіпке салу. Иә? You'd better get your act together if you want a raise this year. Егер сен осы жылы жоғарылағың келсе қызметте, немесе табысты болғың келсе, немесе табысың артқанын қаласаң деп айтсақ та болады. Сен өз-өзіңді қолға алып, тәртіпке салғаның дұрыс, дисциплинировать еткенің дұрыс деген білдіреді. Жақсы ма? Так, мына жақта қандай аударма беріп жатсыздар, көріп тастайын. Өз-өзіңді ұстау, жоқ, бұл тәубесіне түсу емес, тәубесіне түсу басқа ғой. Сабырлық пен шыдамды болу емес бұл. Өз-өзіңді тәртіпке салу ғой. Мысалға, сіз кәсібіңіздің алға жүрген қаласаңыз, таңертең ерте тұрып үйренуіңіз керек, өзіңізді соған тәрбиелеуіңіз керек. Ұстамдылық, тәртіпке бойұсыну, өз-өзіңді тәрбиелеу. Көрдіңіздер ма? Таңертең ерте тұра алмасаңыздар, кәсібіңіз алға жылжыған қаласаңыз, онда ерте тұруды үйренуіңіз керек. Осыны айтады. To get your act together. Хорошо? Так, кеттік. So far, so good деген фраза бар, достар. At this point, немесе until this point, the situation is all right, satisfactory. Дәл қазіргі сәтте ситуация жақсы, немесе қанағаттандырарлықтай. Так, бұл нені білдіреді? Мысалынан жақсырақ түсінікті. Do you like being a lawyer? Саған адвокат болған ұнайды ма? It's a lot of work, but so far so good. Бұл жерде жұмыс көп, бірақ қанағаттандырарлықтай. Әзірше жақсы деген білдіреді. Хорошо, so far so good. Мысалға, how is the lesson деп айтсақ та, допустим, сабақ қалай десеңіздер, қанағаттандырарлықтай деп айтсаңыздар, no, so far so good деп жауап берсеңіздер болады. Сонда мына жерде қарапайым сөзбен сіз көп мағынаны жеткізіп тұрсыз. Жақсы ма? Так, мына жерде act your age деген бар. Act дегеніміз действовать. Әрекет ету. Your age өз жасың. Yeah? И бұның мағынасы қалай? Act more grown up. Үлкенге сай қылық жасау. Кішкентай бала сияқты ұстамау өзіңді. Ойлану. Тағы қалай айтсақ болады. Кейбір адамдар бар үлкен кісілер. Кішкентай бала сияқты жылай салуы мүмкін, еркелей салуы мүмкін, ақымақтық танытуы мүмкін. Сондай жағдайда act your age деп айтамыз. She's like a little child. Ол кішкентай бала сияқты. She should act her age. Ол өзін үлкен адам сияқты ұстау керек. Үлкен адамға сай қылық жасау керек деген білдіреді. Жақсы? Так, кеттік. Full plate. Plate дегеніміз тарелка. Full дегеніміз толық. Яғни толып тұрған тарелка деген білдіреді. Соны елестетіңіздер көз алдарыңызға. Енді оның мағынасы қандай? A lot of work. Көп жұмыс. A full schedule, немесе schedule. Яғни, жандай расписание, немесе жұмыс тәртібіңіз толып тұру, яғни заданиелерге, я, тапсырмаларға. Бұны, өте көп жұмыс толық кесте дейді. I'm very busy at work. Менің жұмысым өте көп, қолым босамай дейді. And I've got a full plate at home too. Және менің үйде де жұмысым көп дейді. Үйде де атқаратын жауапкершіліктерім көп деп айтып тұрмын. Мысалға, біздің қазақтың әйелдері осында, иә? 5 күн бойы, немесе 6 күн бойы 9-дан 6-ға дейін, 7-ге дейін жұмыс жасайды, жүгіріп жүріп, еще плюс үйге барып, там кешкі ас, баланың сабағы, ыдыс аяқ деген нәрселер, иә? Осы нәрсені елестетсеңіздер болады. Соны full plate at home too дейді. I have got a full plate at home too. Менің үйде де көп жұмыстарым бар дейді. Жақсы ма? Кесте деген график ба деп? Я, график. График работы деп айтсаңыз болады. Так, жақсы. Так, кеттік. Енді тапсырма. Көрдіңіздер ме, біз кішкене өтеміз де тапсырма жасаймыз, кішкене өтеміз де тапсырма жасаймыз де, солай кішкене демалып тұрамыз. Так, енді ситуацияға қарап, нені табыңыз, идиоманы табыңыз.
Ситуация қандай? Сіздің досыңыз өз жасына сай емес қылық көп жасайды. Сіз оның ерекше иктерше әрекет еткенін қалайсыз. И на жерде төртеуінің біреуін таңдаңыз. Таптықта. Так, чатты көре салайын. Аха, жазып жатыр екенсіздер. Все, онда ворбукта болса, ворбуктағы домалақтап қойыңыздар. Так, кеттік. Жауабы, you should act your age. Хорошо? Так, келесі. Сіздің туысқаныңыз қонаққа шақырып жатыр. Бірақ сіздің бос уақытыңыз мүлдем жоқ. Yeah? Қайсы? Бізде болады, я? Кейде менде ондай болып тұрады, соңғы кезде жұмыс көп кезде, там, қонаққа шақырады, бірақ бара алмаймын. Даже мен көп жұмыс жасайтын біліп, кейбір кісілер қонаққа шақырмайды да мені ақыры келмейді деп. Сондай болады. Оны не дейміз? Sorry, I have a full plate. Аха, сей жауап. Көрдіңіздер ма? Яғни, қайтадан айтам, я? Егер I'm busy деп айтуға болады, I have a lot of work деп айтуға болады, да, бірақ sorry, I have a full plate деп өзінші бір айтып тұрсаңыз, сізді ойлап, ой, нан, английский, супер деп, я? Так, күшті ма? Күшті. Так, кеттік. Досыңыз тым босаңсып кетті. Оған өзін қолға алу керек. Бүгін қиындау болды, бірақ өте керемет дейді. Сол үшін де айтам, бұл сабақты записін жібереміз. Қайтадан қайталап көріп алыңыздар. Екі рет көріңіздер, үш рет көріңіздер. Жақсы, тату көп нәрсе меңгеріп шығасыздар. Так, кеттік, жауаптар кетіп жатыр. Жауабы, A жауап, get your act together. Аха, окей, ситуация осындай. Так, енді жалғастырайық. Мынау соңғы идеямыздың соңғы бөлігі. Kill two birds with one stone. Яғни, екі құсты бір таспен өлтіру дейді. Бізде қазақша қандай сөз бар оған? Бір оқпен екі қоянды ату. Окей? Achieve two things with a single action. Бір іспен екі нәрсені бітіру. So, I killed two birds with one stone and picked the kids up on the way to the supermarket. Бұл қалай? Мысалға, мамасы супермаркетке бара жатыр и жолдан садиктен балаларын алып кеткен. Немесе мектептен. И осы ситуацияны осылай айтып тұр. I killed two birds with one stone. Мен бір оқпен екі қоянды атып, супермаркетке бара жатқан жолда балаларды алдым дейді. Окей? Кейде ондай болады, магазинге бара жатып балаларды алу деген сияқты бәрімізде де болады ондай нәрсе. Так, кеттік, екінші нәрсе. Spill the beans. Spill деген төгу немесе шашып алу. Yeah? Ал бин дегеніміз горох, ас бұршақпы, бұршақпы солай. Yeah? Соны сол мағынасы қандай? Енді суретте күшті, суретте көрсетіліп тұр. To reveal a secret accidentally. Байқамай біреудің құпиясын ашып қою, айтып қою, секретін білдіріп қою. Жақсы ма? Andrew spilled the beans about my school grades. Andrew менің мектептегі бағаларым туралы, мектептегі үлгерімім туралы құпияны ашып қойды, айтып қойды біреуге секретімді дейді. Жақсы? Байқамай айтып қою ол үйті. Accidentally. Так, кеттік. To break the ice. Ice дегеніміз мұз. Break дегеніміз сындыру. Енді мұзды сындыру нені білдіреді? Мұз дегеніміз елестет көрсек қатты нәрсе, е? Бір андай жағымсыз мағынасы бар да? Енді сол мұзды сындыру бір қиын жағдайды жеңілдететін, адамға бір жайлылық сыйлайтын ситуация, е? И сол қандай? To make people feel more relaxed. Адамдар өзін жақсы сезіну үшін жағдай жасау. Оны кімдер жасайды? Бізде тойда тамадалар жасайды дегенде, кейбір мероприятияларда басында жүргізушілер жасайды, әншілер жасайды деген сияқты моменттер. It's not always easy to break the ice at a formal meeting. Яғни формальные, ресми кездесулерде адамдарға жағдай жасау. Yeah?
әрдайым оңай нәрсе емес дейді. Жақсы? Так, осылай есте сақтаймыз. Шаңа, неге spill the beans-ке жазыпсыздар? Кім жазды? 5 теңге беріп айтқызып, 50 теңге беріп ауыз жаптыра алмау дейді. Күшті нелері жауап бересіздер де. А, на жерде жұмысқа бармай тұрып, обязательно таңға ас ішу ол қиын, оңай нәрсе емес деп айтқыларыңыз келіп тұр ма? To break the ice. Окей. Көрдіңіздер ма, біздің қарапайым, жақсы вайппен, позитивпен сабақ өтіп жатыр. И осылайша есте көп нәрсе жақсы қалады. Аха, окей. Так, кеттік. Келесі, take your time. Бұл нені білдіреді? Өз уақытыңды ал деп аударсақ болады, бірақ not to hurry, асықпау деген білдіреді. There is no rush, take your time. Бұл жерде асығыстық жоқ, асықпа дейді. Жақсы? Әмінде, do not hurry деп айтуға болады, there is enough time, no worries деп айтуға, don't worry деп айтуға болады, бірақ take your time десеңіз, конечно, ол жерде табиғи алшын тілі естіліп тұрды. Жақсы? Мысалға, do not hurry деген ол кітаптан үйренетін нәрсе, асықпа деген. Стриктен де қатал нәрсе де, ал take your time десек, ол жерде ол табиғи нәрсе де, қадымғы қарапайым ағылшындарды қолданатын сөзі. Осы нәрсені үйреніп алғанымыз бізге жақсы. Окей? Так, и последний нәрсе, hit the sack. Суреттен көріп тұрмыз, ұйықтау. Yeah, go to sleep. Яғни біз кітаптан go to sleep деген вариантты үйренеміз, бірақ ағылшындар hit the sack деп айтады. Ағылшындар бізге сөйтіп айтып тұрған кезде не деп тұр деп ойлап тұруыңыз мүмкін, да? Жақсы, сондықтан бұл жерде идиома сленгтерді үйренгеннің пайдасы үлкен. Яғни you're so tired, сен сондай шаршап тұрсың. Hit the sack. Барта ұйықтасайшы деген сөз, е? Так, енді тапсырма. Мына жердегі бесеуінің мағынасын табыңыздар. Workbook бар осы бет сіздерде, е? И не болыңыз, жазыңыздар қасына аудармасын. Қаншалықты еске сақтадық. Сонымен идиомаларды бітіреміз, и тесте сленгтерді өтейік. Сөйтіп бүгін тоже бір жарым сағат отырады екеміз. Уже жазып қойыпты мына жерде, молодцы. Не деген этот жылдам адамсыздар, кім жазған? Айнер, сразу сейчас писапс. Ага. Жақсы, қазір бір-екі кісінің жауабын күтейін. Үш кетті. Идиомс пен синонимс секілді сөздіктер жинағы бар ма дейді. Негізі идиомстың сөздіктері болу керек дикшнерие. Бірақ ол дикшнери мен жаттауға кеңес бермеймін, өйткені адам контекст бойынша, яғни белгілі бір ситуацияның ішіне кірген кезде үйренгені жақсы да. Ал сіз жалаң түрде неден сөздіктен үйренсеңіз, ол нәрсе көп есте қалмайды. А вот бір ситуацияға тап болдыңызда, сол жерде соны сипаттайтын идиома үйренсеңіз, сол есте күшті қалады. Жаңа мен сіздерден сұрап жатырмын, осындай таныстарыңыз бар ма, осындай оқиға болды ма? Мысалға white elephant, қымбат қолданбайтын зат сатып алған кездеріңіз болды ма деген сияқты нәрселер, е? И вот осы нәрсені елестетіп, идиом жаттасаңыздар, сол есте жақсы қалады. Так, кеттік. Все жазыпсыздар. Хорошо. Так, жауаптарын ашам. Take your time, асықпау. Адамдарға жағдай жаса, ол break the ice. Бірақ пен екі қоян айту, ату, to kill two birds with one stone. Иқтау, hit the sack, иқпиясын ашу, spill the beans. Хорошо? Так, бұл бізде не болды, идиомыз болды. Енді мен қазір сленгтерді ашайын сіздерге. Сленгтерді тез өтеміз ала жаса.
Бүгінгі сабақта 20 топ сленг істедім, я жанда 50 идиом істедім, бірақ сабақта көп өтіп үлгірмейтін болғандықтан жартысы гайдта болады, ол гайдты ертең аламыз, толық қатысқан кісілер. Так, топ 20 сленгтің бүгін 10-ын өтеміз сабақта. Так. Біріншісі my bad. Менің жамандығым деген білдіреді. Бұл my mistake, менің қателігім, кешірім өтінемін деген сөзе, I apologize деген білдіреді. Яғни бұл сленг. Сленг бұл идиома қараған кезде қысқарақ, және ауызекі тілде көп қолданылады. Және идиоманың жаңағы арасындағы сөздерін аударып отыруы арқылы бір мағынасын жақын табуға болады. Ал сленгте ондай нәрсе жоқ. Мысалға, на жердегі екі сөздің мағынасына қарап, мен жаманмын деген нәрсе арқылы біз мағынасын таба алмаймыз. Бұл кешірім сұраймын деген сөз. Жақсы? My bad, I hadn't to do it. Менің жасамауым керек еді, кешірім сұраймын деп бір. Сленгтің ерекшелігі осы. Яғни, сөздерді жеке аудару арқылы мүлдем мағынасын таба алмаймыз. Бұл қаталдық, сленгтердің қаталдығы. Так, кеттік, no biggie. No biggie. Бигді, былай, еркелетіп бигі деп атаған, енді үлкен емес деген мағына, бірақ оның мағынасы it's not a problem, мәселе емес, бұл проблема емес, жай қоясашы деген сөз, іштен етпейді деген сөз. You may take it, no biggie, оны ала бер, ешқандай проблема жоқ. Так, біреу сөзден мысалға, не алу мүмкін, телефонның зарядкасын алу мүмкін, you may take it, no biggie дейсіз. Так, келесі, with деген сөз бар, with. I really smart person, өте ақылды адам. Яғни, мысалға, he is a whiz at math. Ол математикадан өте ақылды адам, математикан шемішкеше сағат деген білдіреді. Жақсы, бұл үшінші сленг. Так, келесі сленг, dude. A guy, a young person, жас бала, жас өспірім, жас жігіт деп айтсақ болады, достым деген сөзде білдіреді. I saw one dude standing in front of my car. Мен машинамның алдында тұрған бір жас баланы көрдім дейді. Так, келесі lemon. Lemon-ның тура мағынасы лимон. Бірақ оның балама мағынасы, сленг ретіндегі мағынасы қандай? A bad purchase. Яғни, жаман қажетті сатып алынған зат. Бағанаға white elephant деген сияқты. Енді white elephant-тың айырмашылығы қандай? Ол қымбат зат, е? Ал мынау қажетсіз, керек емес зат болып тұр. Бұл қатты негативді мағынасы бар. Ұнатпайтын зат. Мысалға, that phone was a lemon. Ол телефон бір нашар сатып алған зат болды дейді. Так, freebie. Something that is free. Тегін зат. Free дегеніміз бос, бостандық, еркін деген ғана мағынаны білдірмейді, ол тегін деген мағынаны білдіреді. Жақсы ма? Freebie тегін зат. The book was a freebie. Мына кітап тегін зат болды, немесе тегін келді, маған тегін бере салды деген білдіріп тұр. Shotgun. Shotgun. Бұл the front seat of a car. Машинаның алдыңғы сиденесі. Осыны осылай атайды. Қышы? Көліктің алдыңғы орны. Can I sit shotgun? Мен машинаң алдына отырсам болады ма? Мысал, такси тоқсатып тұрсаңыз, ер адамдар көбінесе алдына отырады, е? И алшыншы сөйлейтін жағдайда осылай сұрасаңыздар болады. Can I sit shotgun? Мен алдына отырсам болады ма? In no time. In no time. Very soon. Өте жақында. Яғни, уақыт жоқ. Уже кеп қалды деген білдіреді. We will do our homework in no time. Біз үй жұмысын қазір жасаймыз. Вот жасайын деп атамыз. Міне-міне жасайын деп атамыз деген сөз. Мамамыз ұрсат, үй тапсырмасын орындасай, қашан орындай деп жатысын деген кезде. Окей, I will do my homework in no time. Деп айтастар. WhatsApp. Біз нау, приложение бар ғой, WhatsApp. Аударған кезде. Сол неден шыққан деп ойлайсыздар, осы фразадан шыққан. What is up деген білдіреді, просто is қысқарып, what's болып тұр. WhatsApp. И бұл нені білдіреді? How are you? Қалың қалай деген білдіреді. Яғни WhatsApp приложениенің несі қандай, функциясы қандай, бір-бірінде хабарласып, қал жағдай сұрасу деген мағынада ғой. Солай атаған приложениені. И ол жерде, қараңызсыз, WhatsApp-тан шыққан, бірақ ол жерде app деп тұр.
Яғни, апты апқа ауыстырған ол ап, ол application, ол приложение деген білдіреді. Жақсы? Яғни, бұл бизнеспен, бизнес атауымен надай мағынасын, қалың қалай деген мағынасын топтастырған нәрсе. Содан WhatsApp шыққан, хорошо? И ол приложениенің міндеті адамдар бір-бірімен хабарласып, қал жағдай сұрасын деген мағынада. Окей, содан шықты. Енді осылай есте сақтасаңыздар болады. WhatsApp дейді. How are you деген білдіреміз. How are you дегенді білді сұрай береміз. Ең жиі қолданылатын нәрсе. Бірақ ол WhatsApp деп ағылшындар бір-бірімен сөйлескен кезде қалың қалай деген білдіреді. Хорошо? Енді жерде мысал hey WhatsApp дейді. Hey дегеніміз hi және hello-дың синонимі. Дәл сондай мағына. Біз қазақша hey деген мағына емес ол. Мен Англияға барған кезде hey Бану дейді да маған. И маған бір түрлі естіледі. Hey Бану деген сияқты да. Бір қарасай деген сияқты. Ансам деле ол hello Бану немесе hi Бану деген білдіреді екен да. Ал біз кітапта hello мен hi-ді ғана үйрендік қой. Ал кітапта hey деген үйрету жоқ қой да. Ал hey ол амандасу. И бұл ауыз екі тілде hello мен hi-ға қарағанда көбірек қолданылады. Сондықтан сізге кеп бір носитель языка досыңыз hey деп тұрған кезде ренжіп қалмаңыз. Жақсы ма? Ол сізбен амандасып тұр. Hey, what's up дейді. И осындай фраза біз кітапта кездестіреміз ба? Біз ағылшын үйренетін кітаптарда. Жоқ. Ал ол жерде hello, how are you деген нәрсе үйренеміз, иә? Шаблонный нәрселерді. Нағыз ағылшын тілінде, табиғи ағылшын тілінде ол hey WhatsApp деп айтылады. Жақсы ма? Так. Рахмет. How is it going, Brody? WhatsApp деп айтады дейді. Жақсы? Так, енді соңғы не? Сленг bummer деген сөз. Ол disappointment. Яғни көңілдің қалуы. Зат есім. Құршы? Бір нәрседен көңіліңіз қалады. Disappointment. Яғни разочарование. Орысша разочарование болады. That's such a bummer дейді. Ту, менің көңілім қалды дейді. Бір оқиға болды, и сіз көңіліңіз қалып қалды да. Мысалға, егер осы сабақ сізге қызықты болмаса, сіз айталасты, this lesson was a bummer. Осы неден көңілім қалды деп. Бірақ нелеріңізге қарап, реакцияларыңызға, чаттарыңызға қарап, көпшіліктеріңізде ұнап жатқан байқап отырмын, не? Так, жақсы ма? Так, енді осы one slang-ті бір тексеріп шығайық. Кешірім өтінемін қалай болады? Сленгпен айтқан кезде. Sorry болмайды бұл жерде. Хорошо. I apologize үйренген жоқпыз бүгін. Ол I apologize кітаптың тілі. Опять же. Ал табиғи ағылшын тілінде қалай болады? Аха, my bad болады, иә? Келесі, бұл кітап тегін. Аша берем ба? Аха, жақсы. Вот, молодцы, еске күшті сақтау батыр, иә? Немене? The book is freebie. Is a freebie. Хорошо, бұл кітап тегін. Так, үшіншісі, сен сондай ақылдысың. Менің шәкірттерім сондай ақылды. My students are so... Are a... So емес, are a... Wiz болады, иә? Хорошо? Сен сондай ақылдысың. You are such a wiz. Сондай дегенімізді such a. Хорошо? Осында жәді есте сақтап алыңыздар. Так, matching. Келесі тапсырма. Now, төрт нәрсені бірімен байланыстырыңыздар. И бұл соңғы тапсырма. Ертең сегізде болады сосын. Так, окей. Бітірдік па?
Так, бітірсек. Хорошо. Так, да. Ага. Так, жауаптарымыз осы, иә? Қараңыздар. No biggie ол мәселе емес, ештеңе етпейді. Yeah, ешқандай проблема емес. Shotgun көліктің алдыңғы орны. Lemon дегеніміз қажетсіз сатып алынған зат. Ал dude дегеніміз жас бала немесе жас жігіт. Хорошо? Бұл бүгінгі соңғы тапсырма болды. Слайдты жаба салайын. Уже бір жарым сағат болады. Yeah? Қазір 1-2-3 минуттан кейін. 9-дан 2 кеткенде бастады ғой деймін. 3 минут қалды. 3 минутте бітірейік онда. Так, жақсы ма? Жауап бердік па барлығы? Барлығы дұрыс дейді. Супер, молодцы. Көріңіздер ма? Amazing teacher, рахмет. Позитивпен отырып үйренген жақсы, иә? Так, онда все, слайдты жабамын. И біз осындамыз, кеттік. Бүгін сабақта өтетін нәрсе аяқталды. Біз бүгін қанша 29 идиома мен 10 сленг үйрендік, почти 39 нәрсе үйрендік. Молодцы, бір жарым сағат бойына осынша нәрсе үйрену, бұл супер керемет результат. Сіз бұрын бір жарым сағаттың ішінде осынша нәрсе үйренетін бе едіңіз? Енді жаттау керек дейді. Қалай жасаймыз? Біз қазір сіздерге записті жібереміз. И орбуктарыңыз бар. Да, орбукта, но сабақтың орындаған тапсырмалардан бөлек үй тапсырмасы бар, үй тапсырмасын орындаймыз. И сабақты бір лет орында, үй тапсырмасын орындамас бұрын бір лет көріңіздер, орындап онайын тағы бір көріңіздер. Бұл жерде мен тек идиома мен нені ғана айтқан жоқпын, иә? Так, сленгті ғана айтқан жоқпын, көптеген фразалардың, сөздердің аудармасын айттым, сөйлемдерді оқыдым, сөйлемдерді менің артымнан қайталап, дыбыстауды да үйреніңіздер, сөйлемдерді аудардым, сөйлемге қарап отырып, аудармасын тыңдап отырып, еске сақтаңыздар. То есть, тілді үйренуге бүгін көп мүмкіндік болды. Жақсы ма? Егер бүгін сабақта айтылған нәрсені 100% меңгерсеңіздер, сіздерде не болады? Үлкен прогресс болады. Жақсы? Айттым ғой, мен сіздерге 4950 теңгеге сіздер көп білім аласыздар деп, сол нәрсе болып жатыр. Дұрыс па? Уәде еткен нәрсеміз орындалып жатыр ма? Орындалып жатыр. Хорошо? Төлеген ақшаларыңыз ақталды ма дейді? Мен жақты сұрап жатыр. Аха. Окей. Запись бір күн сақталады, ертең кешке дейін көріп алыңыздар. Так, сонымен сабақты аяқтаймыз. Записті қайтан көресіздер, үй тапсырмасын орындайсыздар. Кешегі инструкция бойынша Google-мен жүктейсіздер. Сол арқылы біз қаншалықты адам жіберіп жатыр, сонда көреміз. Және ертең сағат 7-ге дейін, кешкі сағат 7-ге дейін үй тапсырмасын орындау керек біз. Так, и жақта чат деген әші кетіп атты тоқтамай. Және ертең бүгін бірінші күннің жауабын жібердік. Ертең екінші күннің жауабын жібереміз. Екінші күн тапсырмасын тексеріп аласыздар. Сосын ертең сағат 8-де бастаймыз. Жақсы? Так, мына жақта чаттарыңызға қарап қалдым. Ертең 9-да емес, 8-де болады. Ертең соңғы үшінші күн. Сіздерге үшінші күні, қараңыздар, цепочканы байқап тұрсыздар ма? Бірінші күн біз жеке сөздерді үйрендік, иә? Екінші күні фразаларды үйрендік, уже еркін сөйлеуге біраз қадам жасадыңыздар, иә? Енді үшінші күні бізде етістіктер тақырыбы болады. Етістіктер ол сөйлем құрауға ең керек нәрсе. Ал біз не үшін еркін сөйлей алмаймыз, біз әрекетті атай алмаймыз. Мысалға, interesting book ол көміз білетін нәрсе, бірақ оқу деген нәрсе, немесе распечатка жасау деген, кітапты распечатка жасау деген етістікті білеміз ба? Біле бермейміз. Сондықтан да етістіксіз сөйлем құралмайды. Ертең ең жиі қолданылатын етістіктерді үйретемін. Солайша сіздер тағы да еркін сөйлеуге бір үлкен қадам жасайсыздар. Intermediate плюс уровеньде сөйлей алатындай, жандай білім аласыздар. Жақсы ма?
распечатка жасайтын ертең орбықты ертерек жіберуге тырысамыз. Мен бүгін түсіндірдім, иә. Жандай сабақта үйренетін нәрсеміз көп болып кетпесін деп, гайдқа ауыстырдық деп. Ертең ала жаса, ертерек жібереміз орбықты. Так, бұл келесі момент. Ертең сағат 8-ге дайын отырыңыздар. Және біз ертең ұтысты да ойнататын болдық. Көп уақыттарыңызды алмайық, жарай ма? Неге 8 деп сұрап жатырсыздар? Ертең уже ұтыстарды да ойнатамыз. Сондықтан кеше, бүгін, ертең белсенді болатын адамдарды уже анықтай бастаймыз. Жақсы? Планшет керек дейді. Планшет бұйырса, кімге бұйырат, де, соны аласыздар. Жандай, a blessing in disguise болып тұр ғой. Кімге қайырлы болады, сол нәрсе бұйырат. Жақсы? Бұйырмай қалса, планшет, значит, ол сізге, ол планшет сізге қайырлы емес деген білдіріп тұр. Так. Ертең ұтыстың бәрін не қылып, ертең үшінші күні біз үш күндік интенсивті аяқтаймыз. Сондықтан ертең тоже қызықты болады, маңызды болады, ұтыстар болады, білім болады, ол жерде біраз нәрсе үйренеміз. Сондықтан қалмаймыз, белсенді боламыз, қатысамыз. Жақсы? Рахмет, онда все, үлгердік бір жарым сағатқа. Окей, рахмет, астана жақта күшті, нелеріңіз кетіп атыр. Видеоға сұрып ала салайын. Сіздердің чаттарыңызды. Сабақ супер дейді. Ұнағанына өте қуаныштымын, достар, сіздерге. Білім бөлісі көбейет дейді, иә? Яғни мен сіздермен бөлісу арқылы мен де білімді көбейтіп отырмын. Және білімнің ақысын беріп отырмын деп ойлаймын, достар, иә? Және ол білім іште жүре берсе адамға, енді ол білімнің пайдасы жоқ, және адамға тыныштық бермейді. Ал мен ол білімді бөлісу арқылы бір жағынан рахаттанып отырмын, мәз болып отырмын сіздер үшін, иә, қуанып отырмын. Және ағылшынға деген қызығушылықтарыңыз артып жатса, бұл біздің тарапымыздан жаңағы мұхитқа тамған тамшыдай болса да себеп, иә? Yeah? A drop in the ocean болып тұр. Жақсы ма? Так. Все, сіздердің чаттарыңыз тоқтатын емес, бір минут бойына түсірдім, раз нәрсе кетті. Әли Әшімхан рекомендациясына келдім, еші өкінбеймін дейді. Мен қазір VIP-та оқып жүрмін дейді, өте қызық, рахмет сізге ұйымдастырушыларға дейді. Вот уже біздің 4 айлық курсымызға қатысып жүрген кісілерде осы жерге қатысып жатыр екен. Молодцы. Аха. Рахмет онда, достар, ертең кездескенше міндетті түрде ертең қатысамыз сағат 8-де. Сіздерді сол жақта күтемін, сау болыңыздар.